Бұл видеоның спонсоры Бірхібет компаниясы. Регистрация жасап, менің промокодымды жасан 65 теңге ақша береді. Сілтеме комментарияда. Бәріне сәлем достар, бүгінгі де қош келдіңдер. Сіздермен бірге мен Рамазан. И достар, көріп тұрғанда бүгін біз жаңа серверді ойнайтын боламыз. GTA 5 Радмир Россия. Короче, 13 қараша бізде жаңа сервер ашылған болатын. И сол жақта мен дейтін достар, ешқандай админдердің ақша берусіз, чисто өзім дамыйым деп шештім. Қазір көріп тұрғанда менің қалтамда 30 мың рубль бар. Бұл жақта достар доллар емес, бұл жақта рубль. Короче, бұл ақша маған промокодтан түсі. Уже менің подписчиктерім осы серверге кіре сап, менің промокодымды жазды достар. Менің промокодым бар. Барлықтарын осы Радмир КРМП тартылсаңдар болады. Короче, IP барлығы описанияда достар. Rich мультиплеерден таба аласыңдар. И және де ойынға кірген беттен F2-ні басып, менің промокодымды жазуды ұмытпаңдар. Реферальный система дейтін жерге кіріп, мінекей PLVX деп жазасыңдар. Ағылшынша PL, потом VX деп жазасыңдар. Бұл менің бірінші промокодым. Содан кейін екінші промокодым, ол әрине Рома. Ол дейтін менің бүкіл Радмир серверде жұмыс істейді. Ал достар, давайте біздер енді дамып бастайтын боламыз. Басында менде негізі 200 рубль болған болатын. Енді көріп тұрғанда менде 30 мың жаңа подписчиктердің арқасында 30 мың рубль. Иә, давайте мен қазір өзіме бір 100 рубльге бір арендовать етейін скутер. И короче достар, уже давайте біздер дейтін уже жаңағындай дамып бастайтын боламыз. Так, бізде мінекей автошколаны таптым. И автошкола бізде радар бойынша. Так, мына жақта екен достар, мінекей карта бізде осындай. Кәдімгі КРМП бар ғой, GTA San Andreas КРМП. Соның картасын GTA 5-ке қоя салған сияқты ма, білмеймін, вообщем солай дейді. Қалай жалпы, құсай ма, құсамай ма, соның комментарий жазып кетіңдер. Короче, ренжімендер, бірақ та мен non-RP драйв жасаймын. Өйткені былайынан бару үшін, короче, былай айналып бару керек, бірақ та мен жолды кесіп тура ортамен бармақшымын. Короче достар, комментарияға жазып кетіңдер, компьютерлерің осы GTA 5-ті көтере ма, көтермей ма, кімде осы GTA 5 лицензия бар, кім кіреді, соны барлықтан жазып кетсеңдер. Маған да қызық, мен де комментария оқимын достар түнімен. И короче, қазір маған автошколадан кейін машина сатып алсам ба деп тұрмын. Короче достар, мен ойлап тұрмын, донат жасайын ба деп ше. Әйтпесе маған ақша дымға да жетпейтін сияқты. Қарандар, мен сияқты біреу non-RP жасап жүр, пицца таратты даже. Короче, еще мынаяқта бандалар ашылып жатыр, еще тағы да басқа нәрселер. Достар, мінекей біздер уже келіп жеттік. Короче, мынаяқтың районы екен. Мынаяқта что-то бір ауыл сияқты ғой, адамдар дейтін қарандар бәрі новичоктар. Мынаяқта бәрі новичок қарандар, адамдар дейтін толып жүр мынаяқта. Короче, мынаяққа парковать етіп қоямыз өзіміздің скутерімізді. Содан кейін уже кетіңдер, емае, блин, мынаяқты қалай не істеймін енді, еп тігі тігінен жолды жауып тастаған ғой. А все, автомобиль дейміз да. И пройти тест за ULP дейді. Так, бізде мынандай машина берді. И сразу давайте осы нелермен жүреміз. Кәдімгі Радмирдағындай не ғой, кәдімгідей автошколадан өтесің ғой, дәл сол сияқты, бірақ 40 км/ч екен. Так, ең соңғы точкаға келдік достар. Вообще мынаяқта машинаны автошкола өту обынай екен. Бұрынғыдай қиын емес. Радмирдағындай Радмирді заправить етесің, анау мынау істейсің ғой. А бұл жақта ондай емес екен достар. Давайте мен дейтін қазір машина көргім келіп тұр. Бізде қандай машиналар бар екен. Так, біздер дейтін автосалонға барайық. Так, мынаяқта бізде не бар өзі? Достар, қалай жалпы сіздерге графика ұнап жатыр ма осы GTA 5 КРМП-нан? Егер де бәрі нормально четко ұнап жатса, барлықтарың комментарий жазып кетсеңдер болады. Қарағанда даже онлайнның өзі 5000 ғой, просто 1000 онлайн, 1000 достар. Кеше ғана ашылған серверде уже 1000 онлайн. Бұл просто достар вообще потолок қой, е-мое достар. Короче, мынаяқта бізде уже нағандар машиналар алыпты, база жоқ. Жақын жерде бізде автосалон бар екен, мен сол жақтан примерно бір джугли алсам ба деп тұрмын достар. Джугли бізде нормальный машина, былай қарасақ. Так, мынаяқта уже FPS азайып отыр ма, біресе отыр ғой. А бәсе, мынаяқта игроктар көп екен ғой, содан екен ғой, емае. Так, мынаяқтан біз тоқтаймыз давайте. И сразу өзімізге бір машина алып алайық. Қандай машиналар бар екен мына жақта? Так, список товаров бізде бар мына жақта. Так, мынандай запорож бар екен, 50 мың дей ма, база жоқ, даже ақшам да жетпейді. Прикинь, мынандай джугли бізде 120 мың. Мынандай тағы да бір джугли бар екен. А бағана айдап жүрген мынау екен ғой. Все понятно, мынандай лада бар екен. И лада веста, лада приора. И бізде соңғысы волга достар. Так, бізге қандай машина алсақ болады? Короче, осы жигулиді аламын ғой деймін, өйткені бәріне осы нормальный сияқты. И қазір мен донат жасайтын боламын достар, өйткені менің ақшам жетпейді. Короче достар, жаңа ғана мен донат жасадым, сайтына кіріп кәдімгідей пополнить еттім, 1000 рубль салдым. Енді сол 1000 рубльді біздер дейтін қазір виртыға ауыстыратын боламыз. И бізде қарандар, бізде қазір 930 мың рубль достар, қазір көріп тұрғанда ойындағы ақшам. И қазір мен сол ақшаға мен қазір машина сатып алатын боламын достар, әзір дегенде. Е-мое, так давайте купить. Опа, не деген красотка мына достар. Давайте машина ашамыз да сразу отырып аламыз. И давайте кішкене кашеник осындай джугулимен қалай болады екен жалпы. Опана, кәдімгідей достар, қарандар. Е-мое, салонның өзін қарандар, салонның өзі әдемірек. Е-мое, кәдімгідей достар, әдемі екен, базар жоқ. Бірақ та мынаяқта достар, правила ондай жоқ сияқты. Қарағанда даже светофордың өзі істемейді, светофордан өтіп кете бересің ба, сондай кішкене RP
походу нашарлау болуы керек, нашарлау болатын сияқты даже бар ғой. Достар, қарандар, управлениесі просто топ қой, ё-моё, жесткі шыған. Просто жестко. Достар, давайте мен қазір өзіме киім сатып алатын боламын. Әйтпесе аппақ киіммен жүріп вообще не советую десек те болады. Вообще очень ұнамайды бар ғой аппақ киіммен. Новичок та сияқты жүргім келмейді. В общем, өзіме бір әдемі бір қазір киім сатып алсам ба деп тұрмын. Список товаров. И бізде мына жақтан неше түрлі уже киімдер басталыпты. Ё-моё, неяқты киімдер қымбат қой кәдімгідей. Достар, білесіңдер ғой мен қандай киім алатын. Мен әрине өзімнің киімімді аламын. Мен өзімнің официальный киімім бар. Сол киім маған ұнайды. Сол себепті мен өзімнің киімді қазір тауып алып соны алатын боламын. Так, ол бізде қазір қай жақта орналасқан? А, вот, мінекей, мінекей. Опа-на, қаншалықты қымбат болса да мен осыны аламын, достар. И бізде өзіміздің джинсиіміз бар, тоже көккөмбек, походу осы, е? Достар, мінекей, осындай джинси купить тем сразу. И өзіме бір әдемі бір кеды алып алайын. Менің өзімнің кедам бар тоже. Так, бұл мінекей, осы менің кедам. Бұл, достар, басқа ешіне түкте керек емес. Менің киімім жалпы осындай. Қалғандарын лақтырып тастаймыз, мына бомжарский киімдерді. И өзімізге бір лицензия сатып алу керек оружияға, достар. Айтпақшы, достар, давайте сіздерге полицейский участокты көрсетейін. Қандай екенін мен даже өзімде көрген жоқпын полицейский участокты. Қазір соны барлығымыз сіздермен бірге көретін боламыз. Так, ол бізде қай жақта орналасқан? Ё-моё, артқы фарам сынқапты ғой. Блин, налар дейтін нормально жүрмейді бар ғой. Біреулер даже 1,5 миллионға Волга алыпты. Просто база жоқ, достар. Короче, достар, нон-РП жасаймыз. Осылайынан жолмен зытып кете берейік. Ай, бой, бұған админдер қарамайды деген ойдамын. Кәдімгідей, достар, шөппен зытпадым, одан қарашы, просто топ қой, мына графика бар ғой, маған кремпі ұнаватыр шыны керек. Жалпы қалай, достар, сіздерге осы кремпі ұнаватыр ма, комментарий жазып кетіңдер. Достар, қараңдар, короче, ортада жол, мен болсам шет жақта кетіп бара жатырмын. Мына жақта адам жүретін жол ғой деймін, походу, иә, адам жүретін жол, бірақ та ешкім жүрмейді деп ойлаймын. Давайте мына жақпен өтіп кетейікші лучше. Әйтпесе қазір ана жақтан тағы да өте алмай қалып жүрсек. Достар, мына қараңдар, мынау бізде пожарный ма, бірнәрсе ғой, иә. База жоқ, пожарныйларда бар екен. Мына жолда жіберіп алыптым, достар, давайте осы жақтан бұрыламыз да сразу жаңағы полицейский участокке қарай барамыз. Мына баланы походу алып кетемін ғой деймін, иә. Давай, отыр, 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 отыр. Че, братка, куда отвезти тебе? Да я просто катался, дейді. Короче, достар, бұл дейтін жай ғана жүріпті. Мә, қарандаш, кәдімгідей шын өмір сияқты ғой, достар. Ё-моё, база жоқ. Короче, мына қарандар қалай қалай айдап бара жатқанымды. В общем, нон-РП жасап жатырмын. Так, осы жақтан бұрыламыз. Йоп, түгідік, ана адам соққы кетпесек болды. Все нормально, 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 нормально. Достар, мінекей, біздер келіп жеттік. Бұл бізде полицейский участок. Ё-моё, ФПС түсіп қалды ғой мынаяқта. Так, көрейік ал, че-то немене мынаяқта неге лагать етіп отыр? Сонда адам бірнәрселер көп па не? А, полицейскийлардан вообще ешкім жоқ сияқты ғой, иә, өйткені қараңдар. Мынаяқта, ну, короче, бәрі новичок қой, қаяқтан болсын негізі полицейскийлар. Так, көрейік ал, просто мынаяқта не бар екенін жақсылап тұрып қарайық. Мынаны ішіне кіруге бола ма екен? А, болады екен, база жоқ, болады екен. Так, бұның ішінде бізде не бар? Мынаяқта лицензия ма? Лицензия сатып аласың ғой, иә. Получить лицензию на покупку оружия, дейді, оплатить штраф, купить номерный знак. Давайте біз дейтін өзімізге купить етеміз. Все, бізде енді лицензия бар десек те болады. Енді, достар, машинамызға оралып, давайте магазинге хотя бы тамақ анау-мынау алып алайық. Анау келе тұр артынан. Давай, давай, отыр, отыр, жүр. Короче, достар, енді біздер дейтін қазір магазинге барып хотя бы анау-мынау сатып алайық. Не бар екенін көреміз. Мына жақта қарасын, ар жағы өтірік текстура, қараңдар, мына жақтан бізде тау екен. Так, достар, давайте мына жақтан номер қосаймыз. Блайнын районға кіріп, мына жақтан уже қазір өзіміз. Айбай, мынау бешарай жаң кетті ғой. Вот, достар, мінекей, біздер уже магазинға да келіп жеттік. Короче, қазір магазиннен біздер дейтін примерно өзімізге керек нәрселерді сатып алайық. Так, бізде мына жақта не бар екен? Список товаров, хэппи мил бар екен, хэппи милдан примерно 2 штук алсаң, жоқ, 3 штук алсаң, ал аптечкадан 5, жоқ, 6, жоқ, 7 алайыншы, 7, лучше 7 алсайын, экономдамай ақ қояйын ақшамды. Вот, 7 аптечка, 3 хэппи мил. Все, достар, бәрі нормально. Енді бізге не керек? Енді бізге, походу, оружие керек. Достар, давайте кеттік, оружие сатып алайықшы. Ал, достар, мен енді қазір өзіме оружие сатып алуға кетіп бара жатырмын. Мынаны мыш кетпей ақ қояйық. Иә, мыш кетуге неге шанс болушы еді, бірақ та қойшы, кішкене ойланып қалдым да жүре берсін деп. Иә, так, енді осы жақтан бұрыламыз. Воу, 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 не деген дрифт ма? Ё-моё. Мына жақта тату салон бар екен. Тату салон бізге керек емес сияқты деп ойлаймын, өйткені білмеймін, тату вообще. Ё, мына жақта уже сараковка алыпты. База жоқ. Мынау че за донатерлер, ё-моё. Уже ақшасы көптер ғой, достар, ақшасы көптер. Так, мына жақта уже бізде мінекей оружие сатады екен. Осы жақта кіріп біз қазір оружие алып алайық өзімізге. Так, все, келдік. Мына жақта қандай оружиелар бар екен бізде? Мына жақта снайпер деп тұр, бірақ та мына жақта снайперлер жоқ сияқты ғой. Ема, мынаның бағасы дейтін страшный ғой, кәдімгі Радмирдегі оружиелар екен. Мен қазір өзіме керегі ол бита, бита дегенді. Короче, өзіме бір пистолет алсайын, міне пистолетті алдым. И содан кейін бір пистолетке патрон керек. Примерно маған керегі бір 50 патрон алсайын. 50 патрон сол жетеді, иә. Так, мен ақшаларым кетіп жатыр. Так, біреулерге атып қарайын ба?
Реакциялары жоқ, достар, короче. Все, достар, былай қарасақ та бізде оружие бар, и былай қарасақ бита да бар. Енді, короче, барлығын ұрып, соғып, не істесек болады, көп не тетіп. Достар, еще бізде жақын жерде тағы да бір автосалон бар екен. Бұл автосалонда қымбат машиналар сатады дейді. Давайте көрейік осы автосалонда қандай машиналар сатады екені. Так, ол жақтан тоқтаймыз. И мына продавецке барамыз да, ол жақтан машиналардың бағаларын білейік, қандай машиналар бар екен. Так, бізде бірінші машина ол, ай, бай, Audi TT, базы жоқ 2 миллион рубль дейме. Так, одан кейін бізде Corvette, и Porsche Cayenne, Nissan GTR, Brabus AMG GT екен ғой, Audi RS6 дейді. AMG GT, базы жоқ, Россия осыған басындай машиналарды. Porsche Panamera, йоу, байым, мынандай достар, арман боп көтті ғой бізге, еманынды аламайтында шармыз. Так, ең қымбат машиналар бізде, ай, бай, Maybach бар екен ғой, прикинь, достар, базы жоқ. BMW i8, Porsche бар екен, еще Lamborghini, Urus, Bentayga, Rolls-Royce, ай, бай, Lamborghini, Huracan, йо-майо, не деген машиналар, достар, ең қымбат машина ол бізде, әрине, Bugatti, достар, 129 миллион рубль. Короче, кәдімгі размердегі доллармен санағанмен, рубльмен санағанмен дым разница жоқ, просто валютаны өзгертесем болды. Енді, достар, енді біз қазір осы Жигулиді тюнинговать етіп көрейік, хотя бы қалай тюникталады екенін соны көрейік. Бізде бұған тюник бар ма жоқ па мен білмеймін, нақтысын білмеймін, так что, достар, давайте осы жақтан көреміз да тюникті и ремонт жасап жүрейік әдемілеп тұрып. Ремонт и компоненты, двигательді бізде не бар екен. Так, двигательді максимум қоя салайық, давайте максимум қойдық. Енді тормоза тоже максимум, и коробка передач тоже максимум. Гудок керек емес, подвес керек емес, турбо керек емес. Так, турбо керек, жарайды. Ксион керек емес, колесо керек емес. Тонировка бізде екі мунит. Жарайды, тонировка даласайық, не емес, проблема емес. И бізде цвет қандай қылдырсақ болады, цвет транспорта. Так, біздер әппі қылдырса қалай болады жалпы. Вау, достар, нанғарандар, осы сері цвет нормальный сияқты. Достар, давайте онда сері цвет даласалық, купить. И все, достар, болды, шыға берсек болады. Біз машинамыз енді дайын. Осының, короче, максималкасын енді тексеріп қарау керек. О, не деген дрифтер, уже турбо осқаннан кейін кішкене бізге тюнингтер ма бір нәрселер қосылыпты. Кәдімгі тюнингтің дауысы уже шығып жатыр бізде, достар, қарандар. Қазір біздер максималкасын қараймыз, бізде нешеге дейін басады екен. Бұл Жигули 120 болды, 130 болды. И тағы да скорстар көбейіп жатыр. 152 болды, достар, нормально. Короче, бастапқыда сіздер Жигули ала берсеңіздер болады. Ну, короче, жұмыс істегілеріңіз келмесе, достар, кішкене болсын донатшысыңдар болады. Мен сияқты, мен, короче, өзім 5000 теңге салдым да, 9000 теңге алдым сол ойыннан. Ну, өздері 1000 теңге салып, там, 1000 теңге, там, пирожки, кола алғанша, лучше осы не аласаған дұрыс деп ойлаймын осы. Там, Жигули, анау да, мынау. Ну, өздерің шешесіңдер, короче, өздерің жағдайларына қарайсыңдар. Ну, бұның көріп тұрғандай максимальный скорости 160 екен, достар, нормально. От первого лица қарасаң, достар, просто әдемі қаранаш, судың өзін қаранар, кәдімгі GTA 5-тің суын қосып қойды, ана жақта біреу бақырып жатыр. Короче, достар, давайте осы жақтан біздер дейтін тоқтаймыз и және де видеомызды аяқтайық. Осылайша біздің видеомыз бітті, достар, сіздерге көп рахмет до конца көргендеріңізге. Кімге осы видео қызық болды, лайктарды басып, арнаға тіркеліп, колокольчик басуды ұмытпаңдар. В общем, достар, бүгінгі серия бітті. Келесі серияны күтсең комментарияға жазып кет. Келесі серияда біз дейтін, егер ақшам жетіп жатса, үй алатын боламын, немесе басқа машина алып, немесе жұмысқа кіретін боламын. Оны алдағы уақытта біле жатармыз. Осылайша GTA 5 Россиядан біздің бірінші бөліміміз бітті. Сіздерге көп рахмет көргендеріңізге. Сіздермен болғанмен Рамазан, келесі көріскенше, давайте, достар.